Шымкент қалалық ішкі істер басқармасына қарасты еңбекші полиция бөлімінің қызметкерлері 16 жасар Шымкент қаласының тұрғынын тұтқындады. Бұл оқушыға өзінен төменгі сынып оқушыларының ұялы телефондарын тартып алып жүрген деген айып тағылып отыр. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками отделения криминальной полиции Ембекшинского отдела полиции УВД города Шымкент был задержан и доставлен в отдел полиции гражданин Республики Казахстан 1999 года рождения. Әзірше тергеушілер бұл күдіктінің 6 телефон ұрлап алған анықтап отыр. Өзінің айтуынша, ол алдымен жасы кіші балаларын ұялы телефон қоңырау шалам деп сұрап алып, одан кейін кетіп қалатын көрінеді. Попросил телефон с просьбой позвонить. Он отказывался. Я сказал, что ты, как девочка, он отдал мне телефон. Я начал пугать и говорю, если напишешь заявление, то я тебя побью. И потом я начал быстро уходить с его подъезда. Қазіргі кезде осы фактілердің барлығына қатысты полиция қызметкерлері қылмыстық кодексінің 191 бабының 2 бөліміне сәйкес қылмыстық іс қозғады. Жасөспірім ешқайда кетпеу туралы қолхатпен үйіне қайтарылған. Осы полиция бөлімінің қызметкерлері алдын алу тексеру іс-шарасын жүргізу барысында 25 жастағы Шымкент қаласының тұрғынын тұтқындады. Оған қаруды заңсыз алып жүрген деген айып тағылып отыр. Шымкент қаласының 24 жасар Д есімді азамат тоқтатылып тексерілді. Осы азаматтан тексеру барысында бұрын соң ішкі істер органдарына тіркелмеген травматикалық тапаншасы 4 дана оғымен тәркіленіп алынды. Бұл аталған қару еш жерге тіркелмеген және нөмірі жоқ. Күдікті азамат полиция қызметкерлеріне бұл қаруды өзін қорғану үшін сатып алғанын айтады. Дегенмен еш жерде пайдаланып үлгермедім деп отыр. Қазір қару баллистикалық сараптамаға жіберілген, ал күдікті азамат қамауға алынды. Ал Абай полиция бөлімінің қызметкерлері арсенал іс-шарасын жүргізу барысында 2 бірдей заң бұзушылықты анықтады. Алдымен тәртіп сақшыларының назарына аулада темекі шегіп отырған 3 жеткіншек түскен. Тексеру барысында олардың кәдімгі темекі емес көкнәр шеккен анықталды. Шымкент қаласының Абай полиция бөлімінің аумағында арсенал іс-шарасы барысында Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296-1 бабының сәйкес 3 азамат ұсталынып, өз кінәсін толық мойындады. Ұсталған күдіктілерді полиция қызметкерлері тірек бекетіне апарып, сол жерде саусақ іздерін алды. Бұдан кейін аты жөндерін арнайы есепке тіркеп қойған. Арада 1 сағат уақыт өткен соң тәртіп сақшылары Шымкент қаласының 2 тұрғынын тоқтатып, тінту барысында аңшылық пышағын тауып алды. Және осыған іс-шарасына байланысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 287 бабына сәйкес заңсыз қару, суық қаруын алып жүрген 2 азамат ұсталынып, аяқ ретінде 2 пышақ тәркіленді. Күдікті азаматтар бұл пышақты сыйға тартпақ болып, дүкеннен сатып алғандарын айтады. Соған қарамастан, қазір олардың үстінен тергеу тексеру амалдары жалғасуда.